Бұл 2600 ақтөбелік баспаналы болды. Жыл соңына дейін Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасымен тағы 1000 қала тұрғынға пәтер беріледі. 11 жас кәсіпкер жобаларын қорғап, мемлекеттің грантын жеңіп алды. 250 мың теңгенің гранттары бұл 85 ақтөбелікке берілген. Аспалы өткелден өту қиын. Ақтөбелік қариялар жолды үйреншікті жаяу жүргіншілер жолағымен кесіп өтіп жүр. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Гүлбаршын Ақатова. Номері 3-ші қалалық сот орамал таққан оқушыларды сабаққа кіргізбеген мектеп директорының ісін заңды деп таныды. Бұл жөнінде облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлады. Азаматтық іс оқушы қыз балалардың ата-анасының арызы бойынша қаралған. Сот 3-6-7 сыныптарда оқитын қыз балалардың ортақ мектеп формасы талаптарына бағынбаған үшін сабаққа кіргізілмегендерін анықтаған. Ал ата-аналар талап арызында мектеп басшылығының іс-әрекеті конституцияға, азаматтық саяси құқықтар пактіне, бала құқықтары жөніндегі конвенцияға, білім саласындағы дискриминация мен күрес конвенциясына қарсы деп көрсеткен. Сот ата-аналардың талап арызын қанағаттандырмады. Өйткені орта мектеп әкімшілігінің іс-әрекеті міндетті мектеп формасына қатысты, білім министрлігінің бұйрығын орындаумен ғана байланысты. Ал бұл бұйрық конституцияға қайшы емес. Сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Жыл соңына дейін 1000 ақтөбелік баспаналы болады. Пәтерлердің басым бөлігі Нұр Ақтөбе ауданынан беріледі. Дайын түрде тапсырылатын пәтерлердің 1 шаршы метрінің бағасы 100-135 мың теңге аралығында. Аумағы 31,6-дан 99,6 шаршы метрге дейін болмақ. Бүгін 4-ші аудандағы 9 қабатты үйді Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі Ақтөбе облыстық филиал директорының орынбасары Рауан Баяш аралап көрді. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы арқылы берілетін үйлер Нұр Ақтөбе ауданында салынып жатыр. Жалпы шағын қалашықтың өзі 5 ауданға бөлінеді. Мұнда көп пәтерлі таунхаустар, коттедждер, көп қабатты үйлер тұрғызылуда. Пәтерлер аумағы 31,6, 99,6 шаршы метр аумағында, ал коттедждердің аумағы 114-152 шаршы метрден асады. Бүгін 4-ші шағын ауданда салынып болған 9 қабатты үйді Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі Ақтөбе облыстық филиалы директорының орынбасары Рауан Баяш аралап көрді. Пәтерлердің ыңғайлы әрі жылылығына мән берді. Бұл 5%-дық несие бойынша ставка. Екіншісі, бастапқы жарна төмендетілген, 20%-дан басталады. Үшіншісі, осы Нұрлы жер бағдарламасы бойынша сатылып жатқан пәтерлердің бағасы. Ол пәтерлердің бағасы 100 мыңнан 135 мыңға дейін шаршы метрге барады. Бұл өзіңіз түсінетіндей нарықтағы бағалардан төмен. Сондықтан бұл сондай ерекшелік болып табылады Нұрлы жер бағдарламасы. Ішкі сылақ жұмыстары толық аяқталған үйден пәтерлер алдымен қалалық әкімдікте үй кезегінде тұрған және банкте ай сайынғы салымдары жоғары тұрғындарға тапсырылады. Облыс бойынша банктің 90 мың салымшысы бар. Өткен 10 айда 2600 ақтөбелік пәтерлеріне несие арқылы ие болған. Пәтерлердің шаршы метрінің бағасы 100 мың 135 мың теңге аралығында. Мәселен, 5,5 миллион теңге тұратын бір бөлмелі пәтерді несие арқылы рәсімдеу үшін банктегі депозит 1 миллион теңге жинау қажет болады. 2-3 бөлмелі пәтерлер несиеге 7%-дық үстемемен беріледі. Жыл аяғына дейін 1000 ақтөбелік Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша баспаналы болады деген жоспар бар. Пәтерлер Нұр Ақтөбенің 4-ші ықшам ауданынан беріледі. Жұлдыз Мерханова, Алексей Оразов, Тәулік. Үздік бизнес жобаны жүзеге асыруға мемлекеттен қайтарымсыз грант беріледі. Өңірде бизнес жобалар байқауына 18 ақтөбелік қатысып жатыр. Олар кәсіпкерлікке енді қадам басқандар. Байқаудың 3-ші кезеңі аяқталды. Комиссия мүшелері 11 жобаны таңдап алды. Жобаның тиімділігі мен жылдам даму мүмкіндігіне баса назар аударылған. Из 18 проектов комиссии было отобрано 11. Байқауға 18 адам қатысты. Жобалар түрлі саланы қамтиды. Комиссия 18 жобаның 11-ін таңдады. Гранттар жеңімпаздарға 2 апта көлемінде берілетін болады. Бүгінге дейін облысқа байқаудың алғашқы 2 кезеңі бойынша 85 грант бөлінді. Алдағы кезеңдерде 120-ға жуық өтініш қабылданып, жобалар қаралды.
байқау еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында өтіп жатыр. Кәсіпкерге бизнес идеясын жүзеге асыру үшін 250 мың теңгеге жуық қаржы беріледі. Мамандардың сөзінше, бұл ақшаға кәсіпкерлер құрал-жабдықтар сатып алады. Ал биыл кәсіпкерлерді грантпен қамту үшін республикалық бюджеттен өңірімізге 20 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Әлия Молдағұлова даңғылы бойындағы жер үсті өткеліне мініп түсуді қариялар қиын сынып жүр. Сондықтан олар қашық болса да бірталай жерді жүріп барып жолды өздері үйренген жаяу жүргіншілер жолағымен кесіп өтеді. Ал жер үсті өткелінің арғы бергі бетінде жедел саты бар. Онымен бейне камерамен бақыланатын лифт тек арбалы мүгедектерге арналған. Не үлкен кісілерге кішкене ауырлық, кімнің аяғы ауыра жоғары көтерілгенге. Есерден күн салқында тайғақ болса, құлап қалуы мүмкін. Сол, былайынан безопасыңыз енді ыңғайлы ғой. Мына мост қала тұрғындарына өте ыңғайлы. Былай қысқаша айтқанда, мына пешеход машиналарға мешать жасамайды, кедергі келтірмейді. Адамдар өз еркілерімен өте берсе болады. Бабушку это надо каким обладать неимоверным усилием. Мынаған қарттардың мінуі қиын ғой. Бұл жастарға арналған дүние. Мүгедек адам арбасымен келсе міне алмайды. Оған көмектесетін адамға қаншама күш қажет. Ал менің анам бұл көпірге мінбейді. Жолаушылар жолағы алыста болса да сонымен жолды кесіп өтеді. Красивый нет, я обхожу швонкуда. Әдем етіп жасаған, бірақ маған мініп түсу қиын. Тайғанақ. Сондықтан мен жаяу өткіншілер жолмен жүргенді қалаймын. Жастарға жарайды ғой. 22 қарашада халықтың игілігіне берілген құрастырмалы өткелден бір мезетте 200-дей адам арлы-бері қатынай алады. 19 тонналық көпірдің ұзындығы 32, биіктігі 6 метр. Еденіне адам аяғы таймайтын арнайы төсеніш салынғанымен, кіреберісі жауған қардан аршылмаған. Аспалы өткел ішінде қасқарая жарықшамдар қосылады. Екі жағында мүмкіндігі шектеулі жандар үшін жедел саты бар. Дәл осындай аспалы өткел Әлия Молдағұлова аялдамасы өнер орталығы мен Керуен Сити ойын-сауық орталығының маңында пайда болады. Бүгін Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің бас ғимаратында Қазақтың алғашқы скрипкашысы Әлім Алматтың атындағы танымдық және оқу кабинет ашылды. Салтанатты шараға зиялы қауым өкілдері мен музыканттың баласы Төре Алмат қатысты. Әлім Алмат биыл Түркияда 101 жасында өмірден озды. Қырғызда туған қазақтың алғашқы скрипкашысы Әлім Алматты қазақ жұрты соңғы жылдары ғана тани бастады. Өйткені ол 1941 жылы Ұлы Отан соғысына аттанып, одан кейін елге оралмаған. Тағдырдың жазуымен музыкант Түркияда еңбек етіп, сол жақта тұрған. Биыл ақпан айында 101 жасында Стамбулда дүниеден озды. Қазірде бала шағасы сол елде тұрады. Бүгінгі салтанатты шараға арнайы келіп, әкесінің туған жеріне табан тіреген Төре Әлімұлы әкесінің елге деген сағынышын жеткізіп, оның еңбек жолын сөз етті. Türkiye'de durdu. 1950'den geyin Türkiye'de bolgan. 2018'de kaytıs bolgan. Anlattı, siz bilesiniz Kazakistan'dan, Almanya'dan, Fransa'dan Türkiye'ye gelgen. 1950'de. Türkiye'de memlekettik opera, memlekettik senfoni orkestrasında oynagan. 25 жыл Стамбулдың симфониялық оркестрінде қызмет еткен Әлім Алмат Түркияға Мұстафа Шоқайдың жары Мария Шоқайдың кеңесімен Франциядан қоныс аударған. Шоқай отбасымен Әлім Алматтың ара қатынасы туралы оның туысы дәрігер Роман Рахимов естелік айтып, өңірдегі бас жоғарғы оқу орнында ашылған оқу кабинетінің жастар тәрбиесіне үлесі мол екенін жеткізді. Мұстафа Шоқайдың зайыбы Мария Яковлевна анамызбен соның қолында тұрған 2 жарым жылдай. Францияда тұрғанда, сонда Францияда тұрып сол Париж консерваториясын бітірген, сонан кейін 2000 жылдарда Түркия еліне барып, Истанбул қаласында 25 жылдан астам жұмыс жасап, пенсияға шыққан. Әлім Алмат атындағы оқу кабинеті Жұбанов университетінде ашылған 4-ші бөлме. Бұған дейін Тілеу Айтылы, Қабақ Айтылы, Дербісәлі Беркімбаев атындағы арнайы оқу кабинеттері ашылған. Оларды аталған батыр ұрпақтары заманауи жабдықтармен қамтып, оқу ордасына сый ретінде тарту етті. Гүлнара Жолжанова, Жаслан Жұбай, Тәулік.
Сирия бойынша келіссөздерге қатысу үшін Астанаға Иран делегациясы жетті. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрінің департамент директоры Айдарбек Туматов мәлім етті. Иран делегациясын Иран сыртқы істер министрінің арнайы саяси мәселелер бойынша аға кеңесшісі Хусейн Джабири Ансари бастап келген. Сирия бойынша Астана процесінің барлық талаптары алдағы келіссөздерге қатысатындарын растаған. Келіссөздер ертең басталады, екі күнге жалғасады. Ел және әлемде болған оқиғалар легі алдағы топтамада. Украинада келесі жылдың 31 наурызында президент сайлауы өтеді. Парламент сайлау кампаниясына кедергі келтірмеу үшін әскери жағдайды Украина президенті Петр Порошенко ұсынғандай 60 күнге емес 30 күнге жариялауды мақұлдады. Құжат бойынша әскери жағдай ертеңнен бастап жарияланады. Төтенше жағдай Ресей басқыншылығына ұшырауы мүмкін аймақтарда енгізіледі. Украина басшыларына ішінара мобилизация бастау туралы пәрмен беріліп, әскери әуе күштерінің дайындығы күшейтіледі. Елдің қауіпсіздік қызметіне контрбарлау, терроризм мен диверсияға қарсы шараларды және ақпарат қауіпсіздікті күшейту туралы пәрмен берілді. Украинада әскери жағдай Керчь бұғазында 25 қараша күні таңертең Ресей Украинаның үш әскери кемесін экипажымен бірге тұтқындағаннан кейін жарияланып отыр. Бірнеше әскери жараланған Ресей Украин кемелерінің территориясына заңсыз кірді деп айыптаса, Украина кемелердің бұл аумақтан өтетіні алдын ала ескертілгенін айтып, Ресей әрекетін бассыздық деп атаған. НАТО Ресейді Керчь бұғазында ұстаған Украина әскери кемелері мен теңізшілерін дереу босатуға шақырды. НАТО бас хатшысы Йенс Столтенберг кеше Брюссельде өткен баспасөз конференциясында Украина кемелеріне әскери күш қолдануды ақтауға болмайды деп мәлімдеді. Столтенбергтің сөзінше Ресей Керчь бұғазындағы әрекетінің кері салдары болатынын ұғынуы керек. Столтенберг Украинаға қолдау білдіріп, екі ел ұстамдылық танытуы қажетін айтты. Ұлыбританияда Ресейдің Украина кемелерін тұтқындаған айыптаған Ұлыбритания премьер-министрінің өкілі Джеймс Слак Керчь бұғазында оқиға Ресей билігінің аймақтағы тұрақтылықты бұзуға талпынып отырғанын дәлелдейтінін мәлімдеді. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі Ресейдің Керчь бұғазындағы жағдайды күн тәртібіне шығару ұсынысын қабылдамай тастады. Кеше өткен шұғыл жиында қауіпсіздік кеңесі мүшелерінің көбі Ресейдің Украина әскери теңіз күштерінің Ресей шекарасын бұзған туралы мәселені талқылау ұсынысын қолдамады. Deutsche Welle агенттігінің хабарлауынша Ресей ұсынысын кеңестің тұрақты мүшесі Қытай және Қазақстан мен Боливия ғана қолдады. Төрт ел қалыс қалып, жеті ел қарсы дауыс берді. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымында Украина шығысындағы ресейшіл сепаратистер бақылайтын аймақтарға және Ресей аннексиялап алған Қырым түбегіндегі жағдайға қатысты қарарларға қарсы дауыс беріп, Ресейді қолдап келеді. Халықаралық ұйымдар Қырым аннексиясын заңсыз деп танып, Ресей әрекетін айыптайды. Батыс елдер Ресейге осыған байланысты санкция салды. Иранда жер сілкінісінен зардап шеккендер саны өсіп жатыр. 800-дей адам жараланды. Зілзала бұл елдің батысында кемінде 3 қалаға зардабын тегіз деп мәлімдейді Россия 24. 25 қарашада 6.3 балдық жер дүмпулері байқалды. Авторшоктар күні кешеге дейін жалғасты. Иран президенті Хасан Раухани халыққа көмек көрсету үшін шұғыл шаралар қолдануға тапсырма берді. Баспанасынан айырылғандарға уақытша тұрғын жайлар салынады. Суыққа қарамастан әзірге жұрт ашық аспан астында түнеп жатыр. Қирандылар астында қалып қоюдан қорқады. Кей аудандарда жер сілкінісі арты лай көшкініне ұласқан. Американ әскери шекарадан заңсыз өтуге талпынған мексикандық босқындарға қарсы көзден жас ағызғыш газ қолданды. АҚШ президенті Дональд Трамп қолданылған газдың қауіпсіз екенін мәлімдеген. Ақ үй таратқан ақпаратта мигранттар 4 агентті қолдарындағы заттармен атқылады, ал шекара күзетуші офицерлер топты тарату үшін көзден жас ағызғыш газ қолдануға мәжбүр болып келінген. АҚШ-қа Мексика арқылы Орталық Америкадан босқындардың бірнеше тізбегі ағылып келеді. Мексика ішкі істер министрлігінің хабарлауынша шекарада Гондурас, Гватемала мен Сальвадордан 6000-ға жуық мигрант жиналып қалған. Шекараны бақылауға Вашингтон бірнеше мыңдаған әскерді жұмылдырды. Дональд Трамп заңсыз мигранттармен күресу үшін қажет болса, барлық өткізу бекеттерді жабуға уәде берді. Бүгін Жамбыл облысы қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты Мұхтар Әблязовты өмір бойына бас бостандығынан айыруға үкім шығарды деп хабарлайды Қазақпарат. Әблязов жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтеуі тиіс. Биыл ақпан айында Жамбыл облысы қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған өңіраралық соты бизнесмен бұрын ұйымдасқан қылмыстық топ басшысы болған 2004 жылы банкер Ержан Тәтішевті өлтірді деп айыпталған Мұратхан Тоқмадиді 10 жыл 6 айға бас бостандығынан айырған болатын. Сотта Мұратхан Тоқмади Мұхтар Әблязовтен Ержан Тәтішев өлтіру үшін екі траншпен 4 миллион доллар көлемінде сыйақы алған мойындаған. Әблязовтың ісі 15 томнан тұрады. Процесс барысында 100-ден астам куәгерден жауап алынды. Олар сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында айтқан сөздерін растады. Сот баспасөз қызметінің мәлімдеуінше үкім заңды күшіне енген жоқ. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз.
қалада жаңа қоғамдық бірлестік пайда болды. Пацифистер бейбіт өмірді насихаттайды. Ұлт рухы ұлылармен мықты. Мемлекет қайраткері Темірбек Жүргеновтің туғанына 120 жыл. Бұл екі жарылған жаңғақ, олардың айырмашылығы белгілі, бірақ байқалмайды. Таңдау жасай отырып, біз көбінесе жағдайға ерік береміз. Оптикалуда кездейсоқ таңдау сіздің көз көруіңіздің ақысына тең болуы мүмкін. Дива оптика салонында кездейсоқтыққа орын жоқ. Тек қана дәл-медәл есеп және әрдайым жоғарғы сапада мінсіз баға. Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, қыс қорманға келіңіз. Зимнисад мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зимнисад мейрамханасына тапсырыс беріңіз. Біз сіздерді күтеміз. Жаңалықтарымызды одан әр жалғастырамыз. Өңірде пацифист қоғамдық бірлестігі жұмысын бастады. 8 қарашада құрылған бірлестікке қазір 20-тан астам адам мүше. Пацифистер соғыстың қарсыласы, әскери қақтығыстар мен зорлық-зомбылықты бейбіт жолмен шешуді ұсынады. Қоғамдық бірлестік мүшелері жарна төлемейді. Мүше болғысы келетін жандарға тек халықты сүйіп, құрметтеу талабы қойылады. Қазіргі таңда кейбіреу азаматтардың іс-әрекетіне қарап, мен деген өз балдарымның бірінші, сосын бүткіл халқымыздың балдарының болашағын ойлап, болашағын ойлап, қорқып болашағынан осындай болып кетсе, терроризм, экстремизм деген сияқты заттар көбейіп кетіп атса, біздің балдарымыздың болашағы болмайды. Қазір шетелге кетіп атқан адамдар көп біздің Қазақстаннан қорқып, сондықтан мен осы ұжымды тіркедім. Соғыс атаулының барлығына қарсы қоғамдық бірлестік төрағасы қоғамдағы түрлі жағдайға алаңдаушылық білдіреді. Кекілжіңдер мен қақтығыстарды бейбіт жолмен шешіп, алдын алу үшін жастармен байланыс орнатпақшы. Студенттерге дәріс өткізуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ түрлі қайырымдылық шараларын өткізеді. Қоғамдық бірлестік облыстық әділет департаментінде тіркелген. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Биыл мемлекет қайраткері Темірбек Жүргеновтің туғанына 120 жыл. Айтулы датаға орай Сақтаған Байышев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада ұлт рухы ұлылармен мықтатты танымдық конференция өтті. Онда жастар мәдениет, әдебиет, өнер саласының майталманы туралы көп мағлұмат алды. Бұл жиынға Ырғыз ауданы Темірбек Жүргеновтің туған жері, жайлау болған Әйтеке би ауданынан, Байғанин ауданынан, Маңайдағы Алға, мәртөк сияқты аудандардан қонақтар шақырылды. Жиынға қаһармандар республикалық қоғамдық қорының президенті Астанада тұратын Сабыров Қасым ағамыз келіп отыр. Көптеген ғалымдар жиналып отыр. Шараға зиялы қауым өкілдері, ақын жазушылар, жоғары және арнаулы оқу орындарының студенттері мен қазақ тілі мен әдебиеті тарих пәндерінің мұғалімдері қатысты. Конференцияда ұлтын ардақтаған ұлт жанды тұлғаның кітаптары таныстырылды. Темірбек Жүргеновтің өмірбаяны жиналғандарға кеңірек баяндалды. Темірбек Жүргенов Қызылорда облысының тумасы, еңбек жолын біздің өңірімізде бастаған. Ырғыз ауданында Жүргенов есімімен аталатын мектеп бар. Қоғам қайраткері заманында қазақ термелерінің жинағын құрастыруға қазіргі опера және балет театрының негізін қалауға атсалысқан. Қазақ орта мектептерінің санын арттыруға да тигізген пайдасы орасан. Ұлттық мәдениет пен өнер саласы мамандарын даярлауға көп көңіл бөлді. 1937 жылы халық жауы деп атылып кеткен. Қайраткердің жұбайы Дәмеш Ермекова 18 жыл ғұмырын Алжирде өткізген. Тұлға, елбасы, тарих. Бүгін Ясной елді мектебінде мекеніндегі Фариза Оңғарсынова атындағы номері 41-ші мектеп гимназиясында тұңғыш президент күніне арналған мерекелік шара өтті. Кешке барған түсіру тобымыз ауылдың тыныс-тіршілігімен де танысып қайтты. 10 мың адам
қоныстанған елді мекендегі зәулім мектепте 600-ге жуық бала білім алады. Еңселі мектепке жақында ғана қол жеткізген ауыл тұрғындары енді ауылда үлкен аурухана бой көтерсе деп армандайды. Жұлдыз Мирханова толықтырады. Жақында ғана пайдалануға берілген Фариза Оңғарсынова атындағы нөмірі 41-ші мектеп гимназиясы ясынылықтардың мақтанышы. Мұндай зәулім мектеп ауылда бұрын соңды болмаған. Қыркүйекте пайдалануға берілген білім ордасында 600-ге жуық оқушы білім алады. Бүгін гимназияда тұңғыш президент күніне арналған мерекелік іс-шара өтті. 6-шы сыныптан бастап осы ұғына бастадым. Өйткені бұл бәріміз білетіндей тұңғыш президентіміз болғандықтан, сол күнді атап өтілетін болғандықтан, соны жаңағы қабылдай бастадық. Қаладан 7 шақырым қашықтықта орналасқан Ясный елді мекенінде 10 мыңға жуық адам тұрады. Ауылда 13 көше бар. Шағын таксилермен қатар қаламен екі ортаға 14-ші паз маркалы автобустар жолаушы тасиды. Былтыр қызметке кіріскен амбулатория бар. Онымен тұрғындар амбулаторияны шағын көреді. Біздер 95-ші жылы көшіп келген уақытта асфальтты еткізіп көбейдік. Балалар екіпасын сыймай атыр. Жаңада мектеп ашылды. Ол қазақ мектеп аяққа кетті, мына жерде тұрған аралас қазақ, орыс аралас. Мұнда да сыймай 3 маусым қазақ мектебі босағасын, соған бастауыш кетті. Нөлі бойымен 4-ші асқа шейін. Шүкір енді жақсы. Кең болды. Бұрын деген тар. Сондай неді, қазір шүкір жақсымыз енді. Ұнайды. Енді мен өзім қараған жоқ, бұлай айтеу келгенде айтеу жақсы өтеді, шарбаң айтеу, рейск қарайтын тез айтеу. Дем, что автобусы будут хорошо ходить. Ауылдың проблемасы шашетектен, мен мұнда 20 жылдан бер тұрамын, қатынас қиын, қыста автобуспен ауылға жету мұң, көп көшелер жақтанбаған, жолдар шырқ тесік. Ауылда 2 мектеп және балабақша, 16 дүкен, пошта, 22-ші шағын және орта бизнес нысандары бар. Елек полиция бөлімінің нөмірі 26-ші учаскелік бөлімшесі қызметкерлері Ясный елді мекенінің тыныштығын қадағалайды. Айта кетерлігі, қалада учаскелік полиция бөлімшелерін қажет етіп тұрған ауылдар әлі де бар. Әсіресе полиция бекеттері қала айналасындағы шағын елді мекендерге қажет. Жұлдыз Мирханова, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбе облыстық төтенше жағдайлар департаменті сіздің назарыңызға салады. Үсік шалу ауа температурасы Цельсия бойынша 0 градусты құрағанда басталуы мүмкін. Үсік шалған жерлерді бірден жылытуға болмайды. Бұның салдарынан зақымданған аймақ жылдам қарайып, тері өліп кетеді. Қатты үсік шалғанда зақымданған жерді жылы затпен орап, жылы жерге жетуге тырысыңыз. Есіңізде болсын, үсік шалған жерлерді бірден ота жасау бөлімшесіне жүгінгенде ғана аман алып қалуға болады. Сақтанып жүріңіз. Ваши очки как способ увидеть мир. Ваши очки как выражение себя. Ваши очки как часть вашего образа. Эксперт оптика. Взгляните на жизнь по-новому. 11 микрорайон. Телефон 23-28-39. Диван диваныш салоны Мияс мебельден қонақ және жатын бөлмелеріне арналған жиһаздар ұсынады. Мінсіз сапа мен итальяндық сән. Дайындау кезінде бағалы ағаш түрлері мен массивтері пайдаланылады. Сонымен қатар ыңғайлы, классикалық жұмсақ жиһаз. Ресей мен Белоруссияның нағыз ағаш фабрикаларынан үстел мен орындықтардың ассортименті, түрлі сән үлгілері, көз тартарлық түстері мен 20%-ға дейінгі жеңілдік көптеген сатып алушыларды қуантары анық. Диван диваныш салоны Султан Сауда үйінде.